Мен Мустафаева Хатиджи Эмирусейнова, өзім фамилия. 1936 жыл 10 мартта доғдым. Бақсарай районының Салачық көйінде. Анама да биби, бабама да Эмирусейн. А фамилиясын қачынжы жыл доғылған білмейм. Анам Маркул көйінде, бабам Янжы көйінде. Олар сон Бақсарайға көшкеннен соң мен доғылғаным. Екі ақай, үште қыз бала едік, беш жан едік, балалар. Екі анам мен бабам еді жан. Аз барымызда құйы бар еді, аз барымызда әзіз бар еді. Бізлерін анда жібермей еді банамар. Сіздер анда барып таптамаңыз дейді. Амына шынды олар епсі ептір жөлдіған. Бабам майыр вақыт айтайды, қызым мен саға ек қатылу ясарым, топесінде сен отырсын дейді маға. Ама ана ниетіне етмеді де. О, үйде де шай олып епіміз жөйліп кеттік іште. Бір анда кетті, бір мында кетті, бізлер анамнен қалдық. Шай етіп бізлер кеттік Өзбекистанға. Біреу ек еді тоғанларымыз, тек бізлер анамнен едік. Епсі білмейм, мен оқадарлық жақылында ек, мен бала едім, ұфақ едім. Наз етіп отырдылар, но вагонда оғанда уже көредім. Бөле балабан вагон ішінде еркез іште, оба-оба шилер тұра, обаның үстінде еркез, өзің обасының үстінде ята. Туалет ек, бір шей ек. Ана өлген сой да олды, көтеріп атқан сойлар да олды, балалар нағадар өлділер. Бет мұна мен анам қач айлық еді баласы, да ондайын балалар нағадар еді. Да доғырған сойлар да олды, олар білмеймін, сау қалдым, сау қалмадым, Алла біле. Өлген сойлар да олайды, мұна айыпты оса бір кенефке барма, бір шашаф дайын бір шеге апқан еділер, бөле, ана еркез онда бар еді, напсынлар. Бір ерде станцияда тоқтасар, еркез су қыдырып кетеді. Яянымызға бір қопқа да алмадық та, қаннан білесің, бір анам не алажақ? Ақай омаса, ақайын кетті, балаларын алып кеттілер епсі. Доғырған сойда олды, өлген сойда олды, еркез боғылайды. Соңдан анау кішкене-кішкене пенжеречіклерін ұрып сындырдылар да, ана өлетіп нефес алайдық. Станцияларды тоқтатқанда еркез барып ашып шіредек олып жөлдерді атеш яқайдылер. Кімерде анда қалған сойларды олды. Ебет тоқтай еділер. Кімерде сутқаларын отырайдық бір станцияда. Кімерде 5 дақыдан көчіп кетеді. 18 күн кеткеннен соң ана Ургут районына барып түштік. Екінші күн қардашым өлді. Соң анамнен қалдық. Анамда фежиялы олып өлді. Рек үсіне шықты дұттырені, қақажа қолып, мен ашада отырайдым. Бірда бақсам, топ беті бірші түшті бақсам, анам ята. Ята бұрындан аузынан қан келе, құлақларындан. Ну, шу ерді кечінді ол. А мен де анау ерді отырайдым, уақыт ағлама да білмейдірім да, отырдым. Соң ана өзбекілер келіп, оны шайыт олып өлді деп, бір адиялымыз бар еді, оға сарып алып кеттілер мезарлыққа. А мен қалдым, ондан соң, ана білмейм, мен кім детдомға алып кетіп бергенін де білмейм. Ана оқадарлық, яшылық олды. Соң 8 класын бітіргеннен соң, Самарқанға медучилищеге кірдім, анда оқыдым 3 жыл. 3 жыл оқығаннан соң, мына ақайға шықтым. Мұстафаев Себелге 30-жы жылда оқылған Азек көйінде. Онен детдомда таншолдық деп, ол старший воспитатель, старший пионер вожаты еді. А мен іште детдомда осы едім. Ана үш тәне бала таптым, біріншісі өлді. Екі данесі мына шынды барлар. Мына бір қызым, бірден оғылым. Екі баламнан 6 торным бар. 6 торнымдан 8 дәне торнычам бар енді. Біздердің доғылған жерімізде яшағандар үшін Алла саулық берсін оларға. Яшыларға не тевсие етейм, Алла саулық берсін, чалышып, балларын остырып, ватанымызда сайып олып, яшамаға мен бек істер едім оны.